Жақсылық жасауға жаны құмар тәртіп сақшылары қайырымдылық концертін өткізді. Шара Мағжан Жұмабаев ауданындағы қиын өмірлік жағдайдағы балаларды қолдау орталығында ұйымдастырылды. Балалар жылы мен Қазақстан полициясының 30 жылдығына орай өткізілген басқосу барысында әртістер қазақ және өзге де тілдегі танымал әндерді шырқады. Сондай-ақ балаларға сыйлықтар мен тәттілер үлестірілді. От себя лично вашему коллективу, детям хотел пожелать крепкого здоровья, успехов в работе, счастья, благополучия. Пусть всегда солнце светит, пусть будет радость, пусть будет детский смех.